ЮНЕСКО халықаралық ұйымының ғалымдар тобы Ертіс өңіріне келіп жетті. Шетелдік сарапшылар Ұлы даланың тарихы және мәдениеті бағдарламасы шеңберінде облыстағы тарихи ескерткіштерді зерттемек. Экспедиция аясында ғалымдар алдымен Павлодар қаласындағы Марғұлан орталығында болды. Зерттеушілер рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүргізіліп жатқан жұмыстармен де танысты. Бүгінде кешенді археологиялық қазба жұмыстары өңірдің бірнеше ауданында қатар жүргізілуде. Қимақ қыпшақ кезеңіндегі көшпенділерді тұрмысы, рухани және материалдық мұралары тыңғылықты зерттелуде. Жуырда орталық жанынан халықаралық ұмай көне технологиялар зертханасы мен Ақинақ тарихи әскери реконструкциялау клубы ашылды. Бір сөзбен айтқанда, өңір ғалымдарының әлемдік қауымдастыққа паш етер бірегей жәдігерлері мен ескерткіштері көп. Халықаралық экспедиция Баянауыл ұлттық табиғи паркінің аумағындағы сақ қорғандары мен қасиетті жерлерді аралайды. Айта кетейік, бүгінде аймақтағы қасиетті жерлер картасына енгізілген 60-тан астам нысанның төлқұжаты әзірленіп, мағлұматтар жүйелендірілді. Мәдени мұра ретінде өте маңызды жерлері көп деп ойлаймын. Осы Қазақтың тарихына ішінде де өте үлкен рөлі ойнаған кісілері осы Баянауыл ауданынан, Павлодар облысынан шығып тұрғандықтан енді соны зерттеуді жалғастыру қажет деп ойлаймын. Ол тек Павлодар облысының халқы үшін ғана емес, жалпы қазақтары үшін, сосын енді әлем жұртының тарихы үшін де маңызды болады деп ойлаймын. Әлем ғалымдары үшін көшпенділер өркениеті, олардың мәдениеті, тұрмысы, қалдырған мұрасы аса қызық. Ертіс өңірінде бірегей ескерткіштердің барынан хабардармыз. Енді этнография, антропология тұрғысынан зерделеп, өз көзімізбен көргіміз келеді. Менің ойымша, осы өңірде әлемдік деңгейдегі маңызы бар тарихи орындар жетерлік.